Нау, Улия Байрамова, Азербайджан, Қызыл Беренде, ал бұл біздің Назерке Азаматова. 52 келі салмақ дәрежесі, 52 келі де. Енді бағанадан бері біздің өздеріңіз көргендей жерлестеріміздің барлығы бірінші айналымнан сүрінбей өтті. Сол себептен де басқалары да сүрінбей өтеді деген ойдамыз. Я Назерке берілмеу керек. Қазірде Әзербайжан қызы іштен шалып жасап жүр. Енді былтыр Бакуда өткен Европа чемпионатында олар 4 салмақта алтын алған. Күтудеміз Назеркені. Одан кейін дәл қазіргі сәтте енді Назеркенің тәжірибесі былайша аздық ететіндігі даусыз, өздеріңізде байқалып тұрғандай. Назерке енді Азаматова 8-ші жылда 2002 жылы дүниеге келген. 2017 жылғы жасөспірімдер арасында Қазақстан чемпионатының күміс жүлдегері, 2019 жылғы Қазақстан чемпионы, осы жасөспірімдер арасындағы. Көрдіңіз ба Әзербайжан қызының аяқ алысы қалай? Жастар арасындағы екі дүркін ел чемпионы 21 және 22 жылғардағы. Сол секілді 21 және 23 жылғардағы ересектер арасындағы Қазақстан чемпионы. Ересектер арасында 2002 жылы Қазақстан чемпионатының қола жүлдегері. 2021 жылы Қазақстан кубогында екінші орын алса, сол кеткен есені 2023 жылы қайтарып чемпион атанған. Жеке жаттықтырушысы Гаухар Абышева, Ақтөбе облысынан. Сонда не көріп отырсыздар? Ешқандай да бір төрешілер бұл жердегі бәсекелерге қазір қарау үстінде. Кей сәттерде енді техникада сыр беріп қалып жатады. Міне біздің атам екенді айтып жатыр. Осы қазақ күресінің гимнін айналған атам екен әнін шырқап жатыр залдағы жанкүйерлер, қолдаушылар былайша айтқанда. Әзірге солып жатыр, өйткені техникалық ақаулық орын алып жатыр анау ұпай есептеу жүйесінде. Сол себептен де қазір міне бүкіл жүйе қайтадан қосылатын шығар. Күтудеміз Назерке Азаматованы, бұл еш көңіліне кибін түсірмеу керек. Жаңағы жеңіске деген құлшынысын жоғалтпау керек.
келеді енді. Қазір қарау үстінде. Уақыт енді осылайша созылып кетіп жатыр. Техникалық ақауға байланысты. Жаңа біз айтып өттік, біздің енді белдесулердің барлығы өздерінің алғашқы айналымынан шықты. Міне, Айбек Нұғымаров және Айдос Қалымов, сол секілді Бауыржан Тәліп, кілең қазақ күресінің әлем чемпиондары отыр ана жерде. Қадағалап отыр. Барлық. Бұл жердегі белдесулердің барлығы міне өздеріңіз көріп отырғандай. Нұрдәулет Жарылғапов аса ауыр салмақта көшпенділер ойындарында ел намысын қорғайды. Міне қолдаушылар, жанкүйерлер. Иә, белдесу ары қарай жалғасады. Опай керек қазір, не көріп отырсыздар, әзербайжандық жамбас әдісімен алда тұр, көрдіңіз ба? Иә, Назерке ерте кіріп жатыр. Назеркеге жеңілмеу керек. Толыққанды кіріп барып. Барын сал, Назерке, аянба. Аянбау керек. Ай, әлі де уақыт өте көп. 2 минут міне аса уақыт. Сондықтан да қазір көріп отырсыздар. Ширек финал. Назерке Азаматова ұтылмау керек. Енді егер де қазір Байрамова жол беретін болса, Байрамованың жолына үмітпен қарайды. Байрамова финалға шығу керек. Сол кезде біздің Назерке жаңағы Жұбаныш белдесуіне мүмкіндік алады. Бірақ қазір ұтылмауы керек. Қалайда. Иә, жасау керек, жасау керек әдісті. Тоқтап тұрмау керек. Уақыт бос өтіп жатыр. Иә. Екі қолды байлау керек, байлап күресу керек. Иә, бәрі де ақыл кеңесін беріп жатыр. Назерке бар бар деп. Ол сөзді бәріміз де айтамыз. Назерке бар бар деп. Өйткені өз жерімізде, өз елімізде. Иә, Назерке күресу керек, басқа амал жоқ. Байрамова барын салып жатыр былайша айтқанда. Тағы да. Бірақ көрдіңіз ба, қалай жамбас әдісін өте сауатты жасауда. Иә, енді 60 келі салмақ дәрежесінде біздің Бақыт Құсақбаева көрші кілемге шақырылып жатыр. Ай, жарайсың. Жартылай беру керек қазір, жартылай.
Жартылай. Бірақ. Ай жарайсың. Тамаша. Міне Назерке азаматы ба десе, азамат екесің. Назерке. Отылып жатып жеңісті жұлып алды. Екінші сігілемінде қазір Бақыт Құсақбаева күресіп жатыр. Бірақ Бақыт Құсақбаева қазір жамбас атысын алды. Екінші кілемде үндістандық қарсыласымен белдесуде Бақыт Құсақбаева.